6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жемшілік жетіспей жатыр. Мен осы мәселені шешу үшін әмбебап үлкейтуші ерітінді ойлап таптым. Осы ерітіндінің бір тамшысын өсімдікке тамызсақ, ол тез өседі. 2-3 есе көп өнім береді. Міне, қара! Қандай керемет! Осылай көкіністерді көп өсірсек, тамақ та көп болады. Саған тағы бір нәрсе көрсетейін. Не деген ғажайып ертіңді? Мен осы суды ішсем не болады екен? Дәмі жақсы екен. Мен үлкенмін. Шыныдағы барлық ертінден әшіп қойды. Енді не істейміз? Менің күшім көп екен. Қызыл, сен не білдірдің? Сен мынандай салмақпен көп ұзамай, қаламыздың барлық энергиясын өзіне тартып аласың ғой. Солай ма? Мен оны білмедім. Мен кішірейтетін ертіндіні тезірек жасайын. Ал сен мына қызылға қара. Қызылау! Неге оны іштің? Қызық болды. Өсемін бе? Өспеймін бе деп ойладым. Не болса да, Сары мақты өнер тапқыш екен. Ай-ай-ай, ауырып қалсаң не болады? Оны ойламаппын. Мәне, мынау кішірейтетін ерітінді. Бірақ бұл ерітінді өз жақсы іс, істегеннен кейін ғана әсер етеді. Солай ма? Қандай жақсылық жасауға болады? Мен оны таптым. Кеше жаңалықтарда қаланың қасындағы ағып жатқан өзенді үлкен бөренелер басып қалғанын айтты. Бірінші жақсылық соны тазалайсың.
қанша жақсылық. Қызғылттың үйін жөндеу, үйдің шатырын жел ұшырып кетіпті. Үшінші жақсылық. Қаланың саябағына үлкен ағаштарды отырғызу керек. Ал енді қызыл кішірейеді. Рахмет саған, Сары. Енді әр нәрсені іше берме.